Түркістан облысы Жетісай ауданындағы Сырабат ауылының халқы ауыз суға зар. Елді мекенде тіршілік нәрімен қамту үшін осыдан 2 жыл алдын 50 миллион теңгеде қаржы бөлініп, ұңғыма қазылғанымен жұрт тіршілік нәріне деген таршылықтан құтыла алмапты. Себебі мемлекеттің миллиондары жұмсалып, жер астынан шыққан су ішуге жарамсыз, ал ащы суды ішуге жарамды етіп беру үшін орнатылған сүзгі істен шыққан. Нафетер 2 жыл болды. Kaz tolp kaldı. Sötkesine bir tonla su çıkaramaydı. Сырабаттағы ұңғымадан ішуге жарамсыз су шыққаннан кейін орнатылған сүзгі бұл. Қазір тоқтаусыз жұмыс істегеннің өзінде тәулігіне бір тонна су әрең сүзеді. Ол 1500-дей тұрғынға толық жетпейді. Сондықтан көлігі барлар суды көрші ауылдан тасымалдайды. Ауылдың жартысы осы жақтан ішеді, осы құдықтан. Қалғанымыз жаңағы бірлік ауылынан ішеміз. Жыл 12 ай бойы таза судан тарығатын жұрт жағдайымызға жоғарыдағылар көңіл бөлсе дейді. Сосын қаржы аударылған соң тиісті деңгейде бақыланса деп отыр. Әйтпесе 2 жыл бұрын ғана ұңғыма қазылған ауылда қазір ауыз су жоқ. 2 жерде қазған, соны еғыламыз о қазғанымен. Onun sani barda sapası yok, жұмыс істемейді. Мына қалқ етіп, мына Шыңғысханның заборын өғіп, заборды қатырып салып кеттік. Мынаны бізге дұрыс құты қазып берсін. Сырабаттағы ауыз су мәселесінен жергілікті билік хабардар, бірақ мемлекет қаржысының неге нәтижелі жұмсалмағанына бас қатырғысы келмейтін сыңайлы. Оны ойлағанша қайта қаржы бөліп жұмсағанды жөн санапты. Біз ұлт және облыстық энергетика басқармасына Сырабат елді мекенінен жаңадан елді мекенінің шегінде, яғни Мақтай алқабына жақын аумақтан жаңадан ауыз су ұңғыма қазуға заявка берілген 24 жылға. Суға деп сұралған қаражаттың қашан бөлінетіні белгісіз, сондықтан Сырабаттағы жұрттың көрші ауылдың суынан шөл баса тұрудан басқа амалдары жоқ. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтдинов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.